Урал қаласында республика күніне арналған бильярдтан облыстық турнир өтті. Іс-шараға Батыс Қазақстаннан 60-қа жуық тастаяқшы жиналды. Ұйымдастырушылар бұл ойын түріне халық арасында қызығушылықтың енді артып келе жатқанын атап өтті. Жыл сайын қатысушылар саны көбейіп келеді. 2022 жылдан бастап бильярдтан Батыс кубогы турнирі жыл сайын өткізіліп келеді. Әр маусымда жарысты Батыс Қазақстанның бір өңірі – Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Атырау және Ақтөбе облыстары алма кезек ұйымдастырады. Әдетте бұл алаңға кіл мықтыдан кім мықты деген ойыншылар жиналады. Аталмыш спорт түріне қызығушылар қатары артып, жыл сайын қатысушылар саны көбеюде, дейді ұйымдастырушылар. Өткен жылы бильярд ойына 32 адам қатса, биыл 58 адам қатысуда. Бұл бильярд әлемнің дамып, кеңейіп келе жатқанын көрсетеді. Мұнда әуесқойлармен қатар, республикалық деңгейде бірінші орындарды иеленген кәсіби ойыншылар да бар. Спорт шебері, спорт шеберлігін кандидаты, атағын иеленген ойыншылар да қатарда бар. Бильярд ежелден келе жатырған көне ойын түрі. Оның қайдан қалай пайда болғаны нақты белгісіз, бірақ жалпы отаны Үндістан мен Қытай. Ғылыми тұрғыдан бильярд ойнаудың адамның денсаулығына оң әсер ететіні дәлелденген. Физикалық және моральдық психологиялық әсері бар, көзге де пайдалы. 10 жыл бойы тастаяқпен айналысқан Нияз Сандыбаевтың айтуынша, бұл ойын түрі тәртіпке баулып, жаңа орта, жаңа таныс табуға көмектеседі. Қалалық турнирлерде бірнеше рет бірінші орын алдым, үшінші орын, екінші орын, и бір рет осы Батыс турнирінде екінші орын, сосын Батыс турнирінде тағы бір турнирде бірінші орын алдым. Турнир 2 күн бойы 26 мен 27 қазан аралығында өткізілді. Іс-шараның соңында жеңімпаздар кубоктер, грамоталар және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Турнирдің басты жүлдесі 1,5 миллион теңгені құрайды. Бірінші орынды Нияз Сандыбаев иеленді. Екінші орын Ақжомарт Бақтыбаевқа, үшінші және төртінші орындар Тимур Ерғалиев пен Дәурен Құсайынға бұйырды.